Аяулы жан, ардағым, ақылшым, мұны өмірде сен. Кел, ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға, келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, дос жарандар, нағашы жиен, сыныптастар, сіздерді асқар таудай әкеміз Түсіпханұлы Бейсенбайдың 63 жас мерейтойы мен зейнетке шығуына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той 2022 жылдың 11 қыркүйек күні сағат 14.00-де басталады. Мекен жайымыз: Қарағанды қаласы, Лужниковская көшесі, 4А. Той иелері – балалары. Сіздерді асыға күтеміз.